армысыздар, жұлдыздардың ұтыс ойынындағы олқылықтарды алғаш әшкерлеген астарлы ақиқат болатын. Содан кейін жыр болған лотереяның сан сериясын көрдіңіз. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні бүгін. Біз бастаймыз. Бүгінгі күннің басты жаңалығы Ахметбек Нұрсиланның жұмбақ жағдайы. Біреулер мұны хайп десе, өзгелері тілінен тапты деп жатыр. Астарлы ақиқаттың анықтағаны, жұлдыздардың жалған лотереясын ұйымдастырып жүргендер Ахметбек Нұрсиланның шәкірттері болып шықты. Сол бүкіл халықтың қарғысы менің бойыма ілінсін. Айгүл Иманбаеваның лотереясын өткізіп жатқандардың да былығы көп. Камера и микрофон быстро, потом все осуждены. Әншінің ән жинағын өткізу үшін бей күнә бүлдіршіндерді пайдаланған ұйымдастырушылар қайырымдылық жасаймыз деп алдап кеткен. Жасаймыз деп кеткен еді, бірақ жасаған жоқ. Бүркіт неге мың құбылды? 16 мамырда аяқталатын акция сағызша созылды. Лотереяға қатысты халық әртістері не дейді? Ол аферистердің жұмысы ғой. Бүгін біздің студиямызда Айгүл Иманбаева. Сәлеметсіз бе? Шын айтқан кезде, өткен жылғы бағдарламаға сіздің келетініңізді мен және біздің редакциямыз алдын ала білген жоқ. Сіздің студияға сол күні келуіңіз біз үшін үлкен жаңалық болды. Айтыңызшы, жалпы астарлы ақиқатқа барайық, студияға келейік деп сізді үгіттеген немесе шақырған кім болды? Жалпы Беркут Айбек. Эфирге бір күн қалған кезде біраз әншілердің басын онлайн конференция құрып, біраз әншілердің басын қосып, сол жерде айтты. Қыздар, жігіттермен ертең астарлы ақиқатқа эфирге барамын. Кім баратын болса, қосылыңыздар. Досқан жол жақсын фағамыздың үйіндегі жеңгеміз, қарагөз жеңгеміз бір рет айтып еді. Маған Айгүл жалғыз басты әйелге кімнің болса да, кім болса да құқылы болып тұрады қол сұғуға, тісін батыруға, тілін батыруға, кімнің болса да құқылы болып тұрады деген сөзі бар еді. Шынымен кеше соған сол эфирде көзім жеткендей болды. Енді ол жерде мен өз-өзімді қолдамасам мені кім қолдайды? Сіздің ойыңызша сізді көп адам дұрыс түсінбеді ме? Менің эфирдегі эмоцияға берілгеніме көп жаңағы пікірлер жазылады да, ал ол эмоцияға берілуімнің барлығы ол жерде заңдылық болды. Өйткені мен өзім үшін өзім ғана жауап берем. Менің артымда ешкім жоқ. Затым әйел, жаным нәзік, жалғыз өзім болғаннан кейін өз-өзіңді қорғау, мұны автоматтық түрде бір рефлекс екендігін түсіндім сол эфирде. Ал мінезіме келетін болсақ, я мен мінездімін. Мен жалпы бала кезімнен ақылды тентек деп айтады бәрі. Шында да мен егер мінезім болмаса, мен Айгүл Иманбаева болмаймын ғой. Ал енді дәл сол күнгі, дәл сондай эмоцияда, дәл сондай жалғыз өз-өзіңді қорғау барысында мен емес, кім болса да менің ортымда сондай шырылдап, әсіресе ол әйел заты болатын болса, сондай эмоцияға беріледі деп ойлаймын. Ал бүркітше жаныңызда болған, барайық деп сізді шақырған әріптестеріңіз қолдады ма? Шында да бар ғой, Дина. Мынау кәсіби оқып өзінің мамандары бар да біздің арамызда, және кәсіби емес адамдар да бар. Шынын айтқанда осының арасын жіктеп ажырататын уақытта келген сияқты. Шынымен де өзімнің жаңағы менеджерім Қуанышқа ұйымдастырушылар тарапынан осы акцияны хабарласқан, ұсыныс жасаған, осындай қалай болады, қалай қабылдайсыздар деп. Альбомыңызды шыныменен кеңінен таратпайсыз, мына акция деген мүмкіндік нәрсе ғой дегеннен кейін шын арам ойымда жоқ. Шын бар ниетіммен алдында жақсы нәрсе екен деген ниетпен ғана келісім бердім. Өткен жолы бағдарламаға сіз ұйымдастырушыларды өзіңізбен бірге ертіп алып келген болатынсыз. Біз олардың түрін көрдік, халыққа көрсеттік. Одан кейін сол кісілерге шағым айтқандар да табылды. Қазір экранға назар аударыңыз сұраймын. Дина, арымыз таза, бетіміз ашық болғаннан кейін біз Айбек екеумізде жалғыз келген жоқпыз. Ана алаяқтар лотерея өткізіп жүргендігін естігеннен кейін біз ұйымдастырушыларымызды барлығын алып, міне деп елдің алдына келіп отырмыз. Айгүл Иманбаеваның ұйымдастырушыларым дегені Сымбат пен Дмитрий. Екеуі ерлі зайыпты. Бағдарламадан кейін оларды танып, бізге хабарласқан көрерменнің қарасы қалың болды.
он мошенник натуральный. Ютубта біздің кейіпкеріміздің құрметіне түсірілген видеолар да аз емес екен. Руководитель данных компаний Дмитрий Войтучайна. Влогердің айтуынша, 2017 жылы Қытайға студенттерді жіберу мақсатында Дмитрий Кремнев One Way to China атты компания құрады. Инстаграмда парақша ашады, әйгілі вайнерлермен бірігіп, жастарды жаппай, шетелге оқуға шақырады. Можно вас? Представьте, пожалуйста. Меня зовут Дмитрий. Кто вы? Я являюсь директором компании MyTurkey. Блогерлердің жарнамасына сенгендер оңбай алданып қалдық деп отыр. Танымал әртістер арқылы жұртты қызықтырғандар Қытай университеттерінде тегін білім гранттарын ұсынған. Онымен қоймай $500 жалақысы бар жұмыс та уәде етті. Қазақстандық 64 студент Қытайға барып, оқу орындарына орналастырылмай, жатақханаға орналастырмай, далада қалып қойған болатын. Камера и микрофон, это помещение помещение. Быстро пойдемте, все отсюда выходите. Барган нангин, ишхайда, охухат салмат, например. Айтылған бүкіл шарттар орындалса, біз осықсының артынан жүреміз, қанша май болды. Алдыма менің ақшам, мен одан артық ақша сұрап тұрған жоқын. Өзімнің мен жерде 490 мың тенгемді қайтар деп тұрым. Гүлден Нұрғалиева тілшілерге Дмитрийдің соңынан соңғы 4 ай бойы жүргенін айтады. Баса көктеп кіріп келген бұл кабинет оның су жаңа жұмыс орны дейді. Дау басталған тұста басшы мен қосшылар кенет көшіп кетіпті. Кейін инстаграмдағы аккаунттарының бәрін жойып тастаған. Компания атауын да өзгерткен. Енді олар One to China емес, My Turkey. Fuck, здесь крыса. Ал бұл Қытайдағы студенттердің ата-анасына жіберген видеосы. Бөлмелердің іші лас, адам баласы тұрмаған, тіпті кеміргіштер жорғалап жүр дейді. Деньги за проживание Дмитрий собрал сам в нянине. Через какое-то время выяснилось, что проживание стоит почти в два раза дешевле, чем было собрано денег. На требование предъявить чеки Дмитрий бился в истерике. Вас много, за всеми не слежу, чеков нет. Олар бізге оқу барысында стипендия болып айтқан басынан бастап. Сосын соңғы уақытта, бір апта қалғанда ма, екі апта қалғанда ма, олар айтқаны стипендия болмайды. Осы шудан соң олардың үстінен алаяқтық бап бойынша іс қозғалады. В настоящий момент порядка 20 эпизодов было зарегистрировано. Насколько мне известно, часть каких-то расходов он уже вернул потерпевшим. Порядка 10 потерпевших уже забрали свое заявление. В рамках расследования также будут установлены причины неисполнения договорных обязательств. Бірақ іс сотқа жетпейді. Демек, Дмитрий қарыздарынан құтылған болуы керек, дейді полиция. Алайда бізге шағымданған көрермендердің айтуынша, ақшасын қайтыра алмай жүргендер әлі бар. Мен әзірге мен өзімнің елім үшінге қарызымды ала алмай жүрмін. Сіз айтып жатырсыз, біз тексердік ол компанияны, біз сұрастырдық деп. Осы тарихты білдіңіз бе сіз? Жоқ, мен мына оларын білмейді екен, мен бұны маған қатысы жоқ қой. Шынымен де. Дмитрийдің дәл өзі, е? Иә, Дмитрийдің өзі, бірақ мына нәрселер мен білмеймін. Біз сіздердің аккаунттарыңызды мұқият қарап шықтық. Және онда сіздердің берген уәделеріңіз бар екен. Және сол уәделер қайырымдылыққа байланысты болған. Қайырымдылық соңында жасалды ма деген сауал менің ойымша орынды. Біз осы сұрақтың жауабын іздеп, мынау жас өспірімдерді уақытша ұстау орнына барып қайтқан болатынбыз. 21 ақпан күні Айгүл Иманбаеваның лотереясы жүргізілетін әділ сыйлықтар аккаунтында мына бір видео жарияланған болатын. Жарты ақшаны қайда жібересіздер деген көп сұрақтар қойып жатыр. Иә, біз айтқан болатынбыз, яғни біз ақшамызды қайырымдылық қорына жұмсаймыз деп. Соған себеп міне қазір өздеріңіз көрсеңіздер болады. Жасөспірімдерді уақытша ұстау орнына келіп жатырмыз. Біз қазір ішіне кіріп, барлығымен сөйлесіп шықтық, қандай керек заттар бар, баршасын түгелге жазып алдық. Сол себепті осы 19-нан 29 аралығы билет алған адамдарды біз айтқан болатын жолдама ойнатамыз. Сол ақшадан түскен, сол кезеңнен түскен ақшаны біз яғни ұшақта жұмсайтын боламыз. Араға 3 ай салып, жас өспірімдерді уақытша ұстау орнына біз де бардық. Мақсатымыз Иманбаеваның ұтысында берілген уәде орындалды ма деген сұраққа жауап табу. Бізден жүргеніне біраз болды ма? 11 жыл болды. Мына жігіттер февраль уақытында келу керек болған. Бұл Айгүл Иманбаеваның ұтысына байланысты лотереяға жиналған билеттердің біршама пайызы осы мекемеге
қайырымдылық көмек ретінде жұмсал керек болған. Жұмсал керек болған. Жұмсалды ма? Білмедім, онысын білмедім. Мұна этот Бибігүл Төлегенова өзіне көрсетейік. Біз сменен істейміз ғой, екі күн істеп, екі күнде келеміз. Сол үшін телефонмен хабарласып көрсек болады. Хабарласып көрейін. Бибігүл Төлегенова, саламатсыз ба? Сәлеметсіз. КТК арнасынан есімім Руслан Болат, осыдан февраль айында сіздерге Айгүл Иманбаеваның лотереясынан бір жігіттер келіп пет, қайырымдылық жасайық деп едік сіздің мекемеге деп. Олар, келген. Олар қайырымдылық жасады ма сіздерге? Көрсетті ма көмек? Әлде жоқ, жасаған жоқ. Жасаймыз деп кеткен еді, бірақ жасаған жоқ. Ана не жасау керек екен, біз енді негізі ана балаларды ғана тура солар келген кезде біз ана туалет не балалардың отыратын унитазын нетіп тұрған, сынып тұрған. Аха. Соны хотя бы ауыстырып беріңіздерші деп соны просить еткенбіз, бірақ келмеді. Азық түлік ештеңе алып келмеді? Жоқ, бірақ ештеңе әкелмеді. Ал қазір унитаздың жағдайы қандай? Унитаз жағдайы әлі не, жаз бастан жоқ, мына карантин болып әлі сол. Мұз еріп, қыс кетсе де Айгүл Иманбаеваның ұтысынан түскен қаржының бір тиыны да бұл мекемеге жетпепті. Қайырымдылық дегенді желеу өткендердің шын бейнесі жалған үміт пен бос сөз бе? Уәде, уәде болып қалып отыр. Мен жаңағы айтқаным білемін, Бекзат шатаспасам, жүргізуші жігіт, кімнің командасындағы Дима мен Сымбаттың. Қайырымдылық жасалады, ұтысты жеңген жердегі адамдарда болады. Бір мекемеге деп айтқаным білем. Ал бірақ уәде беріп, оны орындамаған мен білмейді екенмін. Жалпы... Қараңыз, қайырымдылықтың жалпы ұтыстан түскен ақшаның жартысын дейді. Біз қайырымдылыққа жұмсаймыз деп жатыр. Сіздің дерегіңізше қанша билет сатылған? 2000-ға жуық. 2000-ға жуық билет сатылған болса, бұл дегеніміз шамамен 20 миллиондай теңге. Яғни оның 10 миллионы қайырымдылыққа жұмсалуы тиіс еді. Бірақ сайып келген кезде енді қараңыз, қандай қайырымдылық жасаймыз деген. Сондағысы туалетін жөндеп беру мәселе болып тұр. Бірақ оның өзі жасалмаған. Енді ол уәде-уәде беріп алып жасамағандығы шынымен де ол бір аманатқа қиянат сияқты ғой бір шетінен. Енді мен жалпы өзім шын мәнінде де енді беремін деп айқайлап айтпасың ғой. Қайырымдылықты ол айына міндетті түрде жасайтын, ол менің графигімдегі бар дүние. Сол себепті негізі мына мекеменің маған мекен жайын, телефондарын барлығын берсеңіз, бұл өзім ақ жасаса мен үшін сауапты. Сол себепті мен ақырсы менің атымнан бердіген уәде енді соңына дейін жеткізем дейсіз. Иә, жөндеп солай жеткізіп беремін. Түзеліп берем деп. Сіздің YouTube-тағы жауабыңыздан кейін халық бізден кешірім сұрасын деген өзінің талабын жазып жатыр. Өйткені халықты сіз тобырға теңестіріпсіз. Мұны растайсыз ба, әлде теріске шығарасыз ба? Я менің Айгүл Иманбаева Лайф YouTube каналында мен өзімнің жауабымды берген болатынмын толық. Мен халық, ұлық, ұлық халық, тобыр бұлық деп айттым. Бұны мен сөзді ауадан алып, өзім ойымнан құрастырып жазған жоқпын. Халық даналығына сүйене отырып, Абай атамыздың 17-ші қара сөзіндегі көпте, яғни тобырда ақыл жоқ деген сөзіне, қара сөзіне сүйене отырып, мен оны тіліме тиек еттім. Менің халықты тобыр деп айтуым ол мүмкін емес, миға сыймайтын нәрсе. Ол ақталғандық емес, сөзді саралап, ара жіктеу керек шығар. Халық ол ұлы, тобыр балық. Тобыр ол іріткі салатын адамдар. Сайып келгенде сіз өз халқыңызды, өз ұлтыңызды ұлы деп білесіз. Ұлы деп білем, өз халқымды ұлы биік деп есептеймін. Енді соңғы сұрағым, жалпы осы ұтысты бастағаныңызға, жарнамалағаныңызға, бірінші кезеңін өткізгеніңізге өкінесіз бе? Шын айтқан кезде өткен жылы бағдарламаға келген кезіңізде сіздің осы ұйымдастырушылармен бірге шырпыр болып отырғаныңызды көріп, осы бір Айгүл Иманбаеваға қанша ақша берді екен, неліктен өзін шалық, мысалға өзін салып, барын салып, олар тақтап қалғысы келеді, немесе осы бір өзінің электронды дискісін соншалықты бір сатқысы келіп отыр ма? Мен еш нәрсе қолыма алып та үлгерген жоқпын. Сіздікі тегін қазір. Алып үлгерген жоқпын. Беру керек еді негізі. Келісім шарт менеджер мен ұйымдастырушының арасында. Былай айтқанда, менің заңды түрде де еш нәрсеге менің альбомымнан басқа шыны керек қатысым жоқ. Сонымен мен тапсырдым да өз жұмысыммен кете бердім ғой. Ал бірақ сіз айтып отырсыз ғой қазір осы нәрсе, осы жағдайдың бәрі қалай әсер етті деп. Мен
біріншіден жаратушыма сансыз алғыс айттым. Осы нәрсенің менімен болғанына. Құдай сол күні далақтап эфирге айдап келгеніне, оның қасында өзімнің жаңа ұйымдастырушылармен келгеніме, өйткені Құдай көріп тұр, ол іштегі дүниенің аппақ екенін, халықтың алдында да, халыққа да қиянатым жоқ екенін көріп тұр. Соның барлығын өзім қарап білгеннен кейін, өткенде бағдарламаға келгеннен кейін, өзім ары ойланып, бері ойланып, кеше заңгерімді ертіп, мен ұйымдастырушыларға бардым да, төтеден бірақ қойдым. Жігіттер, қыздар, мәселе былай. Мен мына акцияны тоқтатуларыңды және халыққа ақшаны қайтаруларын талап етем сендерден. Деп едім, олар келісті, жақсы деп. Келісті. Енді бұны сол ұйымдастырып отырған ұйымдастырушылар бар жаңағы. Дәл осы акцияға жауапты адамдар солар болғаннан кейін халықпен олар өздері есептеседі. Демек, Айгүл Иманбаеваның ұтысы болмайды. Ол тоқтатылды. Мен оны өзім шештім. Мен тоқтаттым. Бардым да ешқандай осы қаншама халықтың арасында күдік туып, Ернардан кейінде жаңағы оның алдындағы енді карантин бар деген нәрсенің бәрін есептегелі өзім барында өзім айттым. Жігіттер, қыздар, тоқтатыңдар. Талап етем мен сендерден бұны. Және халыққа ақшасын қайтарыңдар. Өздерің жауаптысыңдар ма? Халықпен өздерің есептесіңдер деп айттым да, сонымен бүткіл өзінің жаңағы данныйларын алдым. Қазір эфирде рұқсат болса айта кетейін. Директоры Сымбат Сейтенова. Телефон 8-708-984-97-51 телефонына хабарласып, осы Сымбатпенен енді ары қаратай алған альбомды алған кісілер хабарласып. Маған ең үлкен алғыс айтатыным, көп нәрсен түйдім мен. Бізге рахмет дейсіз бе? Әрине сізге рахмет. Мына эфирді осытып жасап, адами тұрғыда тіпті тыптыныш бейтіп отырғанның өзі болады. Бізген әншілердің тарапынан шайтқан кезде, соңғы кезде бізге тек қана басқа сөздер айтылып жатыр. Мен айтайын, өзім үшін жауап берейінші дедім ғой. Сол себепті маған адами тұрғыда да міне сөз беріп, төл ойымды бөлмей жеткізуіме де бұл дегеніңіз үлкен алғыс шынымен. Екіншіден, көп нәрсе түйдім. Далақтап, не нәрсеге де келсе бермеу керектігін түйдім. Әр нәрсеге ойлану керектігін. Жалпы, байқау керектігін. Не істесең де аңдап басып, аңдап сөйлеу керектігін түсіндім. Айгүл, көп рахмет. Бүгін уақыт тауып келіп, бізге өзіңіздің ақиқатыңызды айтты деп сенгім келеді. Және де осы тұста тағы да қымбатты көрермендер, құлақтарыңызға алтын сырға. Бүгін Айгүл Иманбаевадан біздің сұрап білгеніміз ресми ақпарат деп айтуға болады. Ол Айгүл Иманбаеваның ұтысы бүгінгі күннен бастап тоқтатылды. Ешқандай екінші кезең, ешқандай үшінші кезең болмайды. Өзім шештім солай. Ал ақшаны бергендер өздері есептеседі. Есептесуі керек. Рахмет. Жолыңыз болсын. Қазір бізде шағын жарнама, одан соң жұлдызды ұтыстарды ұйымдастырушылардың артында Ахметбек Нұрсиланның тұруы мүмкін бе? Оның тұтқындалуының осыған қатысы бар ма? Осы сұрақтарға жауап беретін боламыз. Лотерея, ұтыс, акция, қымбат көліктер, пентхаус, миллиондаған ақша. Бұл батпан құйрықтың артында кім тұр? Алдымен қалай, кімнен басталғанын еске түсірейік. Бәрі осылай басталған еді. Еденге етпетімен құлаған Ернар Айдар алаяқтық жасады деген күдікке ілінді. Алайда артынша төтенше жағдай режимін бұзғанымды мойындаймын деп ағынан жарылған видео тарады. Елді елең еткізген конкурсты астарлы ақиқат назарға алып, талай былықтың бетін ашты. Бұл жерде де көңілге күдік ұялататын жайттар бар екен. Көңілге күдік ұялтатын жайттар көп емес, өте көп. Ең бірінші конкурс өтетін ресми парақша бірінен соң бірі ауысады. Аккаунттар мен көліктер де өзгеріп жатты. Астарлы ақиқат, Ернар Айдардың жарнамасындағы Toyota Land Cruiser 200 автокөлігінің шын иелерін тауып, таңдай қақтырар ақпаратты анықтады. Оларды жаңа клип болады деп шақырған. Біздің естуіміз бойынша бол просто чисто шақырған бір балалар, қандай балалар екен достар, видео съемка клип болады дегенде машинаны қойдырған, өздерің отыра беріңдер деген. Сол кезде кеп жаңа группа кеп ұстаған.
Отысқа тігілген пәтер де біресе зәулім, біресе қарапайым болып өзгеріп жатты. Осылайша Ернар Айдардың конкурсындағы өтірікті тайға таңба басқандай ашып бердік. Бағдарлама шыққаннан кейін ертесіне экономикалық тергеу департаменті мұның бәрін ресми растады. Әнші күдіктіден куәгерге айналды. Алдандым деп ақталды. Оған мен мәнде бермеппін шыны керек. Үш бірдей Toyota Camry 70 автокөлігі, екі пәтер және 200-ден астам бағалы сыйлықтар бар. Ол да өткен жылдың 90-ында конкурс жарнамалауды бастады. Ақбота Керімбекова әзін жалғастырды. Қос әпкесіне құлай сенген халық билеттерді аңдамай алған. 20500 ба билет сатылды. 20500 билет 202 миллион теңге. Ақботаның да қанша билет сатып үлгіргені белгісіз. Белгілісі, бұл ойын 30-пен шектелмепті. Лотереядан жолы болмаған жамағатқа инвестиция ұсынылған. Инвестиция деген бұл. Сіздер 300 мың теңгеден жоғары бір сомманы бізге инвестиция жасайсыздар. Сөйтіп 10 күннің ішінде біз сіздерге, мысал ретінде 500 мың теңге инвестиция жасасаңыздар, 10 күннің ішінде сізге 250 мың теңге қосылып, 750 мың қалып сіздерге қайтаратын боламыз. Инвесторлардың ақшасын, бізге дейін алған ақшасын қайтартып беруіне біз барынша атсалыстық. Азаматтар шақырып алып, мен мына видеоны түсірмеймін, егер осының ақшасын бермесең деп отырып, мен өстіп қадағалап отырып, бәрінің ақшасын қайтартқыздым. Олар маған намазхан, біз әпке, Алла жолында жүрген адамбыз, ешкімді алдамаймыз, әділ өтеді деп солай айтқан болатын. Бізде шариғат бойынша да барлығы дұрыс және әділ, таза ақша бұл. 283 инвестор жалпы көлемі 130 миллион теңгені ұйымдастырушыларға бергенін айтады. Енді қайтара алмай жүр. Ақшаны еселеуі тиіс сиқыршылар көзден ғайып болды. Тек аудио жолдайды екен жұртты қорқытып. Бір туысқаным ертең маған егер де хабарласатын болса, бізге осындай адамдар байланысқа шығып жатыр, кім бұл кісілер деп. Мен барлықтарыңызға айтам, бір тиындарыңызды алмайсыздар. Полностью менімен связьді жоғалтасыздар. Супер ұтысты уәде еткен Ақбота Керімбекова да қазір бұл мәселемен басын қатты ауыртқысы келмейді. Нервімді ауыртқым келмейді, сөйтіп бөле. Басымды ауыртқым келмейді. Бүркіт керісінше белсенді. Астарлы ақиқатқа өзі сұранып келген әнші алғашында шегіртке деген сөзге намыстанғанын айтқан еді. Бірақ түпкі мақсаты өз ұтысын ақтау болғандай. Осыны сатып алған адамдардың арасында ұтыс жариялаймыз. Керек пе, керек емес пе? Өйткені мен өзімнің табысымды мына жерге сатып алып атқан адамдардың табысын мен қайттан бөліп беремін. Бүркіт өз байқауын 16 мамырда өткізу өтейсет. Студияда солай деген тұғын. Бірақ бағдарламадан кейін жоспары өзгеріп кеткенге ұқсайды. Сөйтіп пәтер уәде етілген уақыттан 4 күн бұрын, яғни 12 мамырда ойнатылыпты. Әншінің неге асыққаны белгісіз. Пікірлердің кейбірінде ұтыс халық қалың ұйқыда жатқанда өтіп кеткен деп жазылған. Конкурстың видеосын Инстаграм аккаунттарының ешбірінен таппадық. Сақтамады ма, әлде әдейі ме, білмейміз. Бүркіт енді қалған сыйлықтарды осы айдың соңында ойнатамын дейді. Ұтысымыз 31 мамыр күні толығымен ойнатылады. Бүгін біздің студиямызда білікті заңгер Мейірман Шекеев мырза, сәлеметсіз бе? Ел аузында және біздің көкейімізде жүрген лотерея және жұлдыздардың ұтысына қатысты сан сұраққа жауап тапсам деп едім. Әңгімемізді бастамас бұрын мынау Бүркіт мырзаның Айгүл Мінбаева ханымның қатысуымен өткен бағдарламадан бір қатар үзінділерді келтірейік. Экранға назар аударсаңыз. Ұтыс дейсіз, сіз конкурс дейсіз. Акция, бұл акция. Қайырымдылық болғаннан кейін ол қандай болуы керек, және біздің көріп байқап жатқанымызбен ол сай келе ме аға? Қайырымдылық деген шара ол табыс табуды көздемейді. Ол енді анық қой. Бұл жерде мен ойлаймын, бұлар табыс табып отыр. Сондықтан мен қайырымдылық қорға жатқыза алмаймын. Рахмет. Келесі мына бір видеоны көрсек, өйткені шын мәнінде берген жауабына байланысты бірқатар тағы да сұрақтарым бар менің. Жоқ, бұл біздің ұтыс.
Бұл сіздің ұтысыңыз? Нақты біздің ұтыс. Үйткені біз өзіміздің альбомымызды сатып атырмыз. Оның сатып атқанын, налогын, салығын төлеп жатырмыз. Өйткені, міне, қараңыздар, е? Шын айтқан кезде өте бір қызық құбылысты біз байқап жатырмыз. Беркутте, мінекей, өзінің альбомы. Ендігі әншілерде ол Google диск. Үшіншілерде ол электронды кітаптар. Бірақ барлығына бірдей бір ғана принцип бар, ол бағасы. 9990 теңге. Бірақ тауар әр түрлі. Неге бұлай? Енді ол бағаны бұлар өздері қояды ғой. Негізі белгілі бір нақты сомаға жеткізбей, 10 теңге кем қылып қой, бұл маркетинге құт дейді ғой. Сондай. Жалпы, мынау тауардың түріне және тарифіне белгілі бір талаптар бар ма? Лотерея заңымен егер келетін болсақ? Жоқ, ондай талап жоқ. Бұлардікі енді лотерея заңына келтірсе де болады, келтірмесе де болады. Бізде лотерея туралы және нотариалдық кәсіптік заңдар көп, шикіліктер көп. Бұлар сол саңлау дейді ғой, тетіктерді пайдаланып, қазір ұтыс ойнатып отыр. Екі көлік бар, үшеу алайық деп едік, мына карантин кезінде жабылып қалды барлығы, сондықтан аламай қалдық. Екі көлік нақты бар қазір. Қанша сатып отырмыз, сонша келеді ғой. Мысалға, қанша келеді, мысалға, бірақ біз уәдемізде тұрамыз. Бес пәтер десек, бес пәтер алуға тырысамыз. Міне, қараңыз, халықтың осы бір сөзден кейін бізге қойып жатқан сұрағы, неге Беркут Мырза келер шақта сөйлеп жатыр дейді. Яғни, қараңыз, мынау көлікті аламыз, пәтерді алуға тырысамыз деп. Енді түрткі болған жарнама ғой, сол жарнама негіз болып саналады. Қазір мысалға бұлай айтты, ертең айтты, бұның заң бұзды бұзбағаны қазірге белгісіз. Ертең 30 шыққаннан кейін егер уәдесінде тұрмаса, онда айтуға болады. Қазір тұрсамыз деп отыр ма, ертең ол 5 машинасын ойнатуы да мүмкін. Уәдесінде тұру ең маңызды факт, иә? Мына мысалы карантинге байланысты айтып отыр. Карантин төтенше жағдай негізі форс-мажор жағдайға жатады. Ондай кезде екі тарап шарт жасасқан кезде міндеттемелерден босатылады. Бізде заң сондай. Ол міндетін шегере тұрады. Сондықтан бұл карантинге байланысты айтып отырды, мен машинаны ала алмай отырмын деп. Карантин болмай алмай отырса, ол басқа жағдай. Сондықтан бұл жерде ол ешқандай бір заң бұзып жасап тұрған жоқ. Эфирден берілген әрбір ақпарат ол қылмыстық істің қозғалуына мұрындық немесе негіз болуы мүмкін. Осы тұста енді біздің көп көрермендеріміздің қойып жатқан күдікті сауалы осы бір астарлы ақпараттан кейін жұлдыздарымыздан, әншілерімізден айырылып қалмаймыз ба? Ертең сотталып кетпей ме? Не болады өзі деп? Сіздің болжамыңыз? Мен болжамым бойынша бұлар сотталып та кетпейді. Максимум бір жауапкершілікке тартса, әкімшілік жауапқа тартылуы мүмкін. Ал лотерея туралы заң бұзылып жатса? Лотерея туралы заң бұзылып жатса, біздегі қазір қолданыстағы заңда бірінші заң бұзған кезде ескертпе ғана жасалынады. Сол ескертпеден кейін бір жылдың ішінде тағы да осы қайталанатын болса, 200 айлық есептік көрсеткішпен айыппұл салынады болды. Ол дегеніміз теңгеге шаққанда 540 мың теңге. Бұл әншілерге ол енді ақша емес шығады, білмеймін. Тойдан табылады дейсіз ғой. Рахмет сұхбатыңызға, аға. Жалпы осы мәселе бойынша сізді көріп отырған миллиондаған халыққа, сізді көріп отырған әншілерімізге, медиа тұлғаларға айтар ақыл кеңесіңіз? Кезінде бір азамат бір шаруадан есек сатып алады $100. Сосын екі күннен кейін маған есегімді әкеп бер деген сатып алған, сатқан адам келіп тұрады, менің есегім өліп қалды. Онда ақшаны қайтар дейді. Мен ақшаны жаратып қойдым дейді. Жарайды, онда сен өлген есегіңді маған бер дейді. Мен оны сатамын дейді. Оны күледі. Сен оны қалай сатасың өлген есекті? Жарайды, бер дейді, қалдырып кетеді. Содан кейін біраз уақыттан кейін екеуі қайтадан кездесіп қалады. Сен өткенде есекті не істедің деп анау кекетеді. Мен оны $1000 сатып жібердім дейді. Соны таңғалады, қалай дейді. Мен $2 500 лотерея саттым дейді. Сөйтіп $1000 оны саттым. Енді ол ұтып алған адам келіп сенің жағыңнан алған жоқ па деген кезде айтады. Ол келді дейді, мен оған $2 қайтарып жібердім дейді. Мен оған айтқан жоқпын ғой, тірі есек сатамын деп айтқан жоқпын ғой дейді. Бұл принцип қазір сондай.
қарап отырсаңыз. Тірі екенін айтқан жоқпын дейді ме? Иә, тірі екенін айтқан жоқпын. Сондықтан бұл жерде де мен кеше байқадым, бұлар пәтер ойнатып жатыр, машина ойнатып, особенно мына пәтер. Пәтерді сыртынан көрсетіп жатыр. Ол қандай пәтер? Ішінде мынадай қабырғалары жоқ пәтер. Қанша бөлмелі, қайда орналасқан? Сондықтан ұтып алған адам ол тек ырза болады. Өйткені оған айтқан жоқ, мен осындай ремонт жасалған пәтер беремін деп. Сондықтан бұның алдында несі міндеттемесі жоқ. Кез келген адам сондықтан өзі білу керек. Адам алып жатқан кезде өзінің тәуекелі ол. Ертең ұтылып қалып, бір жерге қарыз шағымданып жатса да қиын. Өндіріп алу өзінің, мысалы, оның теңге үшін ешкім ешқайда бармайды. Сондықтан білмеймін, енді азаматтарымыздың құқықтық сауаттылығын көтеру керек сияқты көп жерде. Мысалы, қаржылық пирамидалар көп, мен қарындасым. Әсіресе қазіргі таңда, иә? Иә. Өте азаматтарымыз бір ұтылып алса, екінші рет тағы барып соған бас сұға береді. Сондықтан сіздерге рахмет, мысалы, осындай тақырыпты көтеріп отырғандарыңызға. Мысалы, Айгүл Иманбаева да қазір жанаманы тоқтатып отыр, қуанышты. Адамда мына әншілерге айтарым, моральдық жауапкершілік болу керек. Иә, заң бұзылды, заңның тетіктерін айналып өтіп кетіп жатыр, бірақ халықтың алдында жауап бәрібір қалады. Айтарым сол. Сайып келген кезде, қымбатты көрермендер, өлі есекке тап болмаңыз. Иә. Сіздің ешкімге не қыла алмайсыз. Рахмет аға. Денсаулық, саулық, амандық сізге тілеймін. Рахмет. Күні кеше әлеуметтік желіде әншілер шегіртке деп шулатқан Ахметбек Нұрсиланың ұсталған видеосы тарады. Осы оқиғадан бір күн бұрын біз ол кісімен сұхбаттасып едік. Бірақ әңгіменің ауаны оның көңіліне жақпай қалды. Өйткені астарлы ақиқат жұлдыздардың жалған лотереясын ұйымдастырып жүрген жігіттердің әр қайсын мұқият зерттеп, олардың Ахметбек Нұрсилаға қатысы барын анықтады. Яғни Ернар Айдарды сіз жұлдыздардың санатына жатқызбайсыз. Қайдақ жұлдыз жұлдыз? Сіздің ойыңша ол... Шегіртке. Жұрт жұлдыз деп төбесіне көтерген әншілерді шегірткеге теңеген Ахметбек Нұрсила бағдарламадан кейін өзі әншіге айналып шықты. Оның орындауындағы рэп, WhatsApp чаттар вирустарының көш басында. 90% әншілер шегіртке. Түгіл эстрада әншілер шегіртке. Еріңдер менің соңымнан бә, бә, менің соңымнан еріңдер бә, бә, бә. Оның соңынан ергендер шындақ аз емес. Олардың арасында жұлдызды ұтысқа қатысы барлары да жетерлік. Енді асықпай бәрін басынан түсіндірейік. Ернар Айдардың ұтысында халыққа электронды кітаптардың сатылған аян. Сөйтіп 9990 теңгеге тура 9 түрлі сыйлық беріледі. Кілең әлемдік классиктердің арасында бір ғана отандық автордың кітабы жүр. Жазушы Ерке Бұлан Қаниев, 32 жастағы миллионер. Бірақ мұны растап отырған өзі ғана. Неге дәл оның кітабының халыққа таратылғаны бізге белгісіз. Белгілісі ол Ахметбек Нұрсиланың оқушысы екен. Қолына қару ұстап, жымиып тұрған бұл жігіттің есімі Саламат Мұқият. Ол да Ахметбек Нұрсиланың кезінде үміт артқан шәкірті болған деседі. Тапанша тұрды, ойыншық тапанша шығарайды бізде оған, мен шыдаймын, дұқы шыдаймын. Бұнда орыстар тұр, орыстар мен жүр ішінде. Бұлдақтайдың келген бе? Бұлдақтайдың келген, иә. Шуаж деген қалған. Шуаж білесің бе? Білмедім. Енді бұларды мынаның бәрін қылмыстық іске ДВД-ға жіберу керек, тексеру керек бұларды. Қару ұстаған жігіттің жанында тұрғандар да Инстаграмның жұлдыздары. Анығын айтсақ, жұлдыздардың жанында жүргендер. Мәселен, мынау Ернар Темірбек. Ернар Айдардың ұтысында лицензия көрсетіп жүрген жігіт. Заңды түрде барлығы, бізде арнайы лицензия да бар. Ал мынау Азат Оспанов пен Мәди Исатаев. Екеуі де Саламат Мұқият басқаратын серіктестікте жұмыс істейді. Сыйға орамал таратып жүрген Роза Әлқожаның әділ конкурсын ұйымдастырғанда, 283 инвестордың ақшасын жинап алғанда, Ақбота Керімбекованың тыныш өмірін миллион беріп өзгерткен де осы жігіттер.
Бүркітке бет бұрайық. Астарлы ақиқатқа ақталуға келген Айбек Сейітов мырза өзін ұтыстың ұйымдастырушысы ретінде таныстырып еді. Хәм көмекшісін көрсеткен болатын. Бұл жерде бір адам мынандай көлік өтіп алу үшін мынанша әнжина қалу керек деген ешқандай талап жоқ. Ол кісі бір әнжина сатып алып отып алуы да мүмкін, он әнжинақтың ішінен шығуы да мүмкін, то есть бұйырғаны. Таң қалатын шығарсыз, қара терге түсіп тәптіштеп түсіндіруге талпынып отырған бұл жігіт те Ахметбек Нұрсиланың зауытынан шыққан болып шықты. Сен алаш демес ақшаны, халық демес қалтаны ойлап кеттің дедім де шығарып тастадым. Маған жасаған жаманшылығы жоқ. Бір ауыз сөзді айтқан жоқ, қарсы келмейді, балам сияқты ол. Баласы сияқты болған шәкірттерінің суретін жұмыс үстеліне жайып салдық. Танитындарын өздері алды. Бірақ ментордың ұялатын сиқы жоқ. Тірліктеріне төрелік еткен мен емес дейді. Егер де осы ойнап жүрген адамдардың бәрінің үстінде мен тұратын болсам, сол бүкіл халықтың қарызы, қарғысы менің бойымда ілінсін. Бұл өткен тәулікте әлеуметтік желіні шулатқан видео. Ахметбек Нұрсиланы қара киімде қару асынған біреулердің айқайлатып алып кетіп жатқаны байқалады. Алпысты алқымдаған ақсақалдың мұнысы хайп үшін жасалған, театралдандырылған көрініс екен. Жасыңыз үлкендігін қайтейін, ақсақалдығыңыз жоқ. Сонымен лотереяда ұтыс иегерін сәттілік емес ұйымдастырушылар алдын ала анықтап қоюы мүмкін. Алаяқтардың барабаннан керек нөмірді қалай алатын, экранда қажет есімді қайтып шығаратын, аздаған жарнамадан соң айтатын боламыз. Құрметті көрермендер, қазір біз көрсететін айла тәсілдерді мүлдем қайталамаңыздар. Біз мұны лотереяның қолдан жасалатын әшкерілеу үшін көрсетіп жатырмыз. Менің қасымда тұрған IT маманы бектілеу айтыңызшы, көп жағдайда ұтыс ойындарын ұйымдастырған кезде жеңімпазды анықтау үшін кездейсоқ сандардың генераторын қолданады. Бұл жүйеге біз 100% сене аламыз ба? Саламатсыз ба. Қазіргі таңда 21-ші ғасырда, яғни технология дамыған заманда өз көзіңізге 100% ешқашанда сенімді болмасаңыз болады. Себебі неге? Себебі қазіргі таңда кез келген сайтты немесе кез келген видео форматты өзіңіздің қалауыңыз бойынша дублирование жасап, яғни копиясын жасауыңызға болады. Мысалы қараңыз, ктк.кз сайты делік, оның үшін отырып жүргізіп отыр дедік. Соны толықты копиясын жасап алып, өзіңіздің бағанағы компьютеріңе енгізіп, оған виртуалды хост енгізіп, сол жерден оны өзгертіп, басқа да мәліметтер енгізсеңіз болады. Мысалы, қай уақытта стоп демесеңіз, Дина Төлепберген жеңімпаз болып шығатындай етіп жасап бере аласыз ба мәселе? Оны істеуге болады. Мысалы қараңыз, мынау енді өте қарапайым, 5 минуттың ішінде жазылған қарапайым HTML түрінде жазылған код. Енді мына жерде қарасаңыз, міне КТК телеарнасы. Мінекі бұл жалған, иә? Жалған сайт. Бұл біздің сайтымыз емес. Әдемілеп, мысалы, КТК-ның сайтын толықтай көшіріп, осы жерге қойсам болады. Немесе мына жерге КТК.кз деп жазған кезде осыған кіретіндей қылып істеуіме де болады. Оның барлығы IT маманы үшін ешқандай қиындық тудырмайды. Мысалы қараңыз, енгізейік мысалы. Келесі адам мысалы. Біз қатысушылардың есімін енгіземіз, тура мына ұтыстағыдай. Енді қатысушылар тіркеу дейміз. Немесе сандарды енгізуге болады оның орнына. Қатысушылар тіркеу дейміз. Міне, үміткерлер енгізілді деп барлық ақпаратта шығып тұр. Енді кездейсоқ жеңімпаз таңдау. Бас жереміз. Міне. Я Дина Төлепбергенді құттықтаймыз деп жатыр. Қашан бұны баспасаң, қалай көрсетпесең де бәрі бір сайып келгенде жеңімпаз осы Дина болады мынау жүйеде. Мына жерге мысалы өтірік басқа бір тағы да енгізіп көрейік, мысалы өтірік нелерді, алфавиттерді. Көбірек болсын дейік, өйткені. Мүмкін мысалы кездейсоқ болып қалған шығарсыз. Қатысушылардың тіркелдік, мінекей санайық, көбірек санайық, 1, 2, 3, 4. Ал енді анықтаймыз. Қайтадан Динаны құттықтаймыз деп тұр. Және де одан да басқаша интернет алаяқтықтың жолдары көп. Оны мысалы қарапайым смартфоннан кейбір инстаблогерлер айтады ғой,
осында 30 жыл жатырмыз, прямой эфирге шығамыз, сол жүн прямой эфирден бәрін адал түрде көрсетеміз еді. Тікелей эфирде бәрі болып жатыр деп сөзіңізге сенеміз. Ол жүрде сенбесеңіз кейбір не бар, қарапайым қолына бана паяльник ұстайлатын адам, бана смартфонның бана фронтальный камерасына басқа бір құрылғыны жалғап, яғни бұрын неше уақыт бұрын түсірілген уже монтаждалған видеоны сіздің бана фронталды камераңыз арқылы жүргізіп қойға болады. Яғни сіз мысалы қарап отырсыз, прямой эфир жүріп жатыр, бірақ прямой эфирде бұрын түсіріп қойған видеоны көрсетіп жатыр. Сол сияқты болады. Фейк ақпараттар былайша айтқанда. Немесе мысалы қазір запись экран деген бар телефонда, смартфонда. Қараңыз мысалы кез келген бағанағы блогер кіріп бағанағы дырлату дейді ғой, яғни мысалы байқап қарамай отырып бір комментарийді басып қалады, сол жеңімпаз деп айтқан сияқтыны оны алдын ала былай қылып немен видеомен жазып қойса болады. Қараңыз мысалы мен бір кез келген бір блогердікін жаза салдым, менде телефонымда қазір видео орындалады. Негізі мысалы қарапайым көрермендерге ол кәдімгі не болып көрінуі мүмкін, міне кетіп жатыр. Міне өзім қолмен былай істеген сияқты болып отырамын, кнопкалар басқан сияқты болып отырамын, дырылдатып отырамын да бағана өзім жаттап аламын қай кезде басу керек екен. Мұның бәрі жазылып қойған, иә? Сол кезде басып отырамын, басқаным сол жазылған ақпарат болып табылады. Немесе оның да көп деген жолдары көп, сол үшін нақты 100% ештеңеге сенуге болмайды, әрқашан өзіңіздің бағанағы тәуекеліңізге байланысты деп айтқым келеді. Яғни технология дамыған сайын ондағы алаяқтықты жасаудың бір мүмкіндіктері де артып жатыр ғой. Әрине, көбейе түседі. Қымбатты көрермендер, құлақтарыңызға алтын сырға. Міне осылай технологиялық сиқырдың бір ғана құпиясын біз бүгін сіздерге ашып айтып бердік. Рахмет. Лотерея төңірегінде бірнеше шулы оқиғалардың болғанын білесіздер. Бұл басқа әншілерге сабақ болды ма екен? Сынап көрейік. Алло. Алло, сәлеметсіз бе? Айтана Меденованың көмекшісі ме екен? Иә. Мен конкурс ұйымдастыру бойынша ғой, сіздер қазіргі таңда конкурс ұйымдастырумен жұмыс жасайсыздар ма? Жоқ. Не себепті? Мы бермеем сонда лотерея. Онда ойнамаймыз. Нұрболат Абдуллинға ұсынысымыз бар еді. Біздің конкурске лицо бола ала ма? Жоқ. Ондай нәрсе ешқашан жасамаймыз да. Неге? Ондай нәрсемен айналысып жүрміз. Тек әншіміз ән айтамыз болды. Қандай конкурс болды? Конкурс бізде сол автокөліктер. Жоқ, ондайға қатыса алмаймыз әзір. Не себепті? Сол. Нұржан Кәменбаев хабарласып отыр ма екен? Айтамыз. Конкурс ұйымдастырушысы едім ғой, сол бізге лицо керек болғаннан кейін сіздермен байланыссам деп едім. Жоқ, конкурсқа қатыспаймыз. Ұйымдастыруға лицо бола алмайсыздар ма? Жоқ. Неге? Жалпы қарсымыз конкурсқа, брат. Сіздер конкурс ұйымдастыруға жарнама жасай аласыздар ма? Жоқ, сондай істемейміз қыз. Неге істемейсіздер? Солай шештім. Лотерея ұйымдастырмайсыздар? Жоқ, ондай ұйымдастырмаймыз. Бізге лицо керек болғаннан кейін сіздермен ұсыныс жасасам деген ғой. Қандай конкурс? Лотерея. Машина ма? Иә. Кешіресіз, бұндай нәрсеге біз қарсымыз. Неге? Просто ойнатқымыз келмейді. Бізге конкурсқа лицо керек еді, сол Зарина ханымға өзіміздің ұсынысымызды білдірсек дегенбіз ғой. Не ойнатасыздар? Қандай конкурс? Негізгі автокөліктерді ұсынғалы отқанбыз. Автокөлік дейсіз ба, ойнатамыз дейсіз ба? Иә. Қандай автокөліктер ойнатасыздар? Toyota Илю. Последний жаңалықтарды естіп жатқан шығарсыз, темір айдармен, иә? Қанша мошенниктер болды, алданып жатты, ондай іс барлығы дұрыс шығар сіздерде, иә? Бізде барлық документация бойынша бар. Көбінесе біз ондайдан қашамыз, халық сенбейді ана жағдайлардан кейін. Негізі бір видеоға 2 миллион теңге сіздерге
нормальный цена ма? 2 миллион тенге? 2 миллион енді мен оны бәрін апамен келісуім керек. Ода мен сұрайын деген бұрын сіздер негіз ұйымдастырған бедіңіздер? Бұрын ұйымдастырғанда бізде онда ауқымды болған емес. Көлік деген сияқты емес, сақ тек бюджи бокстар сияқты типі сондай. Ол жерде сіздердің гонорарларыңыз басқа болды? Ол жерде 1,5 миллион теңге алатынбыз, ол сақ тек болғаннан кейін онша қатты ответственность алмаймыз да. Ал енді сіздердікенде үлкенде ол ауқымды, ол билет бойынша жүреді, ол лотерея сияқты типі иә? Иә. Енді оны өзіңіз де білесіз, бағасы әрине оны да қымбаттау болады. Лотерея десе, ішкен асын жерге қоятын әншілер бұл ойыннан аяқ тарта бастады. Бұл әрине біз үшін өте қуанышты жағдай. Ұзағынан болсын. Ол аферистердің жұмысы ғой. Менің де атымды шығарып қойыпты. 9990 тенгеге Рымбаеваның дискін сатып ал. Содан кейін сен 5 миллион теңге ұтып аласың деп мені де шығарып қойыпты. Мысалы, менің ондай дүниеге ешқандай қатысым жоқ. Мен жалпы не жасасам да заң жүзінде жасалу керек деп айтқым келеді әртістерге. Олардың барлығы айланысып атқанда дүниелердің барлығы бұл өтірік халықталды. Бұл онсыз да белгілі түсініктің дүние ғой. Көбінше жастар ғой сол лотереяны насихаттап жүрген. Аттарын айтпай ақ қояйық, өйткені ол талай сөз ұшу болып жатыр ғой, оны бәрі танып жатыр. Керек болса жаңағы мынау пәленше шегіртке осындай екен, үлкен шегіртке, кіші шегіртке, бұлбұл шегіртке, ажырасатын бұзық шегіртке деп соны көріп мен жағамды ұстадым. Ой тұрмай, доктор докторлығын істеу керек. Ұшқыш, самолет космосқа ұшу керек. Әншілігін істеу керек. Мына Ернар Айдарен менің балам ғой, өзім немере шәкірттерім менің бәрі өзім құлағынан тартып әйтеуір талай жерге концерттеріне қатысып бата беріп сөйтіп жүрген, өзімнің штатыма жұмысқа да алдым. Бұл жігіт менде істейді. Түсінбедім, маған ол звондасып хабарласқан да жоқ. Жарқ етіп жаңағыдай осындай әңгіме болып жатыр деген мен аңтап болдым. Өзімнің қиын заманда енді өте дұрыс болмады. Ол жалғыз Ернар емес, оның алдында енді аттарын атамай қояйық. Халықтың өзі қазір жарымай жатқан, өзі қиын жағдайда, қиын заманда жаңағы 10 мың теңге болса да халықтың қалтасын алдап алу деген сөз өте дұрыс емес еді. Енді бұларды мен бетінен айтқым келеді. Оның алдында да ұйымдастырған азаматтар бар ғой, мына неге шығып жатыр әлеуметтік желіге. Оларға да айтқым келеді. Енді бұл өте дұрыс емес. Бұлардың менің ойымша енді жазасын беру керек. Лотерея жайындағы шындықты соқырға таяқ ұстатқандай көрсеттік. Біреуге ұнады, біреулер сынады. Бір басын ауыртқысы келмесе, бірінің қан қысымы көтеріліп кетті. Сайып келгенде, бұған тосқауыл болатын күш біреу ғана. Ол халық, яғни сіз. Сұраныс болмаса, ұсыныс қайдан болсын, ол заңдылық. Ат айналып қазығын, ал аяқ айналып айласын тауып жүрмесін енді. Аман, сау болыңыздар.